Hayırlı gün. Almaty teleарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар қызметі студияда Еркебұлан Серікұлы, Суырда аудармада әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Алдымен аңдатпа. Шахтинск қаласында көпқабатты үйлердің бірінен әскери қызметшінің мәйіті табылды. Ұлттық ұланның орталық өңірлік қолбасшылығы аталған жайтқа қатысты не дейді? Шетел азаматтарын шекарадан заңсыз кіргізбек болған, елімізде заңсыз көші-қон арнасын ұйымдастырғандар қамауға алынды ма? Үкімет жұмысшы мамандықтар жылын өткізуге дайындықты бастап кетті. Елде кәсіптік техникалық білімі бар мамандарға сұраныс неге артып отыр? Осы және өзге де ақпараттар алдағы бірнеше минутта. Қарағанды облысына қарасты Шахтинск қаласында көп қабатты үйлердің бірінен әскери қызметшінің мәйіті табылды. Қайғылы оқиға кеше болған. Келісім шарт бойынша қызмет етіп жатқан әскери өз пәтерінде белдікке буынып қалыпты. Аталған оқиғаға қатысты ұлттық ұланның орталық өңірлік қолбасшылығы осындай мәлімдеме жасады. Болжамды ақпарат бойынша әскери қызметші отбасылық тұрмыстық жанжал негізінде өз-өзіне қол жұмсаған. Аталған факт бойынша қылмыстық іс қозғалды. Себеп-салдары анықталуда. Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы орталық өңірлік қолбасшылығы әскери қызметшінің туыстары мен жақындарына көңіл айтады. Аталған жағдай бойынша барлық мән-жай біздің телеарна тілшілерінің назарында болады. Тың ақпараттармен міндетті түрде бөлісетін боламыз. Жалғастырамыз. Еліміздің бірнеше өңірінде шетел азаматтарын шекарадан заңсыз кіргізбек болғандар ұсталды. Күдіктілер оларға жалған құжат дайындап, уақытша тұруға рұқсат ететін қағаз жасап беріп отырыпты. Ішкі істер министрлігінің ақпарына сай, Жамбыл облысында жергілікті тұрғын таулы аймақ арқылы Еуроодақ елдеріне табыс үшін барғысы келетін алыс шет мемлекеттердің азаматтарына заңсыз көші-қон арнасын ұйымдастырған екен. Ал Атырау облысында үш адам жалған құжаттарды пайдалана отырып, Қазақстан аумағында басқа шетелдіктерді тіркеумен айналысыпты. Осыған ұқсас қылмыстық схема Елордада ашылды. Онда еңбек мигранттары үшін құжаттарды заңсыз ресімдеуге қатысы бар 5 жергілікті тұрғын ұсталды. Барлық фактілер бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру жүргізілуде. Кінәлілер мүлкі тәркіленіп, 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру мүмкін. Елімізде кәсіптік техникалық білімі бар мамандарға сұраныс артты. Қазақстанның еңбек нарығында жоғарғы оқу орны түлектеріне қарағанда колледж студенттеріне қажеттілік 70%-ға жеткен. Бұл туралы мәжілістің вице-спикері Дания Еспаева хабарлады. Ақпарынша қазір үкімет жұмысшы мамандықтар жылын өткізуге дайындыққа кіріскен. Бастама аясында жұмыс берушілерді тарта отырып, кадр даярлау ісін бірлесе атқаруды қолға алмақ. Жоспар бойынша елдегі 518 кәсіпорын 410 колледжді қамқорлыққа алмақ. Қазіргі таңда 551 колледжде 91 мыңнан аса студент дуалды оқыту негізінде білім алуда. 29 жылы 160 мыңға жуық студентті қамтитын жоспар белгіленген. Еңбек кодексіне сәйкес дуалды оқытудағы практикалық кезең студенттің еңбек өтіліне есептеледі. Бүгінгі таңда академиялық дербестік негізінде кәсіптік стандарттар және Worldskills талаптары ескеріліп, 8 мыңнан астам білім беру бағдарламалары әзірленді, тізілімге енгізілді. Алматыдағы жанұя кешені жаңартылады. 50 жылдан астам күрделі жөндеу көрмеген балалар үйінің ескі ғимараты сүріліп, орнына жаңа нысанның құрылысы басталды. Онда 200 орындық жатақхана, оқу және спорт залдары, коворкинг алаң болады. Жобаны 2025 жылдың соңына дейін аяқтау жоспарланып отыр. 1967 жылы жұмысын бастаған жанұя мамандандырылған кешені құрылғалы күрделі жөндеу көрмеген. Биыл нысанға тексеріс жүргізген арнайы комиссия ғимаратты апатты деп таныпты. Содан мердігер мекемен анықтап қайта жаңғыртуды тамыз айында бастап кеткен екен. Балалар үйінде тәрбиеленетін бүлдіршіндер мен жеткіншектер уақытша басқа мекемелерге орналастырылыпты.
80-ге жуық бала нөмірі бірінші интернатқа, қалғандары басқа жатып оқитын мектептерге орналастырылды. Келесі оқу жылында олар су жаңа заманауи ғимаратта білім алатын болады. Ел арасында бұл жерде тұрғын үй кешені бой көтереді деген қаңқу сөз тараған еді. Менің айтарым, бұл аумақтың әрбір шаршы метрі бақылауда болады. Ал қала әкімдігінің өкілдері кешен бюджеттен тыс қаражат есебінен салынатынын мәлімдеді. Нысанның құрылысын мердігер мекеме әлеуметтік жауапкершілік аясында өз мойнына алған. Теплая обстановка, концепция была полностью изучена. Нысан әлемдік стандарттарға сай болады. Біз балалар үшін барлық қажетті жағдайларды жасаймыз. Құрылыс толықтай бюджеттен тыс қаржыландырылады, яғни құрылыс салушының қаражаты есебінен. Жоба құны шамамен 5 миллиард теңгені құрап отыр. Құрылыс аяқталғаннан кейін 85 балаға шақталған кешен жатақханасы 200 баланы қабылдауға қауқарлы болады. Қазір апатты деп танылған ескі нысан толықтай сүрілген. Құрылыс жұмыстары келер жылдың тамыз айында аяқталады деп жоспарланып отыр. Аяулым Көлжігіт, Еркебұлан Серікұлы, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы. Алматы облысы Жамбыл ауданындағы Мәтібұлақ ауылына биыл 70 жыл. Өткен ғасырдың 50-ші жылдарындағы тың игерумен бірге ірге көтерген елді мекеннің мерейтойын ауылдағы ағайын дүркіретіп атап өтті. Мұндағы салтанатты іс-шара ауыл орталығындағы жаңа саябақ пен шежіре тастың ашылуына арналған. Торқалы тойы қалай өтті? Тақырыпты тілші тарқатады. Кіндік қаным тамған жер Мәтібұлақ деп жырлаған Кенен Әзірбаевтың ауылындағы торқалы той ардагерлер аллеясының ашылуынан басталды. Қуанышқа жиналған қауымның қарасы да көп. Жаңа саябаққа елді мекеннің өркендеуіне елеулі үлес қосқан азаматтардың аты жазылған тақтайша орнатылған. Елді мекеннің 70 жылдығына орай ауылдағы аурухана күрделі жөндеуден өтіп, қолданысқа беріле бастаған. Сондай-ақ мәдениет үйі де жаңғыртылып, мектептің ауласы абаттандырылды. Ондағы екі оқу сыныбы заманауи құрылғылармен жабдықталған. Көшелерді жарықтандыру мәселесі де назардан тыс қалмады. Ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың айтқаны, ауылды өсіру, ауылды дамыту, ол жалпы еліміздің экономикасын өсіру деп айтқаны белгілі. Сондықтан да осы шалғай жатқан ауылдағы азаматтарымыздың, ағайын туыстарымыздың тұрмыс тіршілігі көтерілгені, жалпы республикамыздың тұрмыс тіршілігі көтерілгені деп есептеймін. Ал осыдан 3 күн бұрын ауылға көгілдір отын кіргізіліпті. Бұл игі шаруа жеке кәсіпкерлер мен инвестиция есебінен қаржыландырылған. Ауылда жақында спорт кешені де бой көтерген. Одан бөлек 2 бірдей мейрамхана мен дүкен салынып жатыр. Бір заманда 100 мың қой болған сапқозда, түк қалмаған сапқозда қазір 30-40 мың крестьянский хозяйствоның қойы бар. Ақ қой, кәдімгі қазақский танкаруны деген мереносовый қой бар. Ол да көтеріліп келе жатыр, өсіп келе жатыр. Ауылдың азаматтары басын көбейтіп жатыр. Енді тағы да ары қарай мінекей жақында ғана спорт комплекс салынды школдың қарама қарсына. Жап жаңа енді қазір наубайхана салынып жатыр. Қазақтың сөзі бар ғой, орнында бір оңалады. Осында қалған жігіттер, қалған балалар өзінің еңбектеріменен қазір айтады ғой әлгі самозанятый дейді. Сол айтқанда өздеріне өздері жұмыс тауып, өздерін өздері қамтып, мен осы әлетке жетті. Салтанатты іс-шара аясында көп балалы анаға үйдің гүлі табысталды. Сондай-ақ ауылдық округтің азаматтары атынан оқушыларды мектепке тасымалдайтын көлік сыйға берілді. Іс-шара мерекелі концертпен жалғасын тапты. Гүлмарал Езатқызы, Айкерім Пернебек, Әлішер Ерғалиұлы, Алматы телеарнасы, Алматы облысы. Алматыда көрнекті ақын мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Есенғали Раушановтың шығармашылығына арналған поэтикалық кеш өтті. Мәдениет қайраткерлері мен зиялы қауым өкілдері бас қосқан іс-шараға Қырғызстаннан арнайы келген делегация қатысты. Кеште ақынның жырлары оқылып, қаламгердің сөзіне жазылған әндер орындалды. Қазақ поэзиясында ерекше қолтаңба қалдырған ақынның жалынды өлеңдері 1973 жылдан бастап жарияланған. Жиында сондай-ақ белгілі мәдениет қайраткерлері Есенғали Раушанов жылы естеліктерін бөлісті. Бұл енді өте арғы бергі қазақ ақындарын сосын әлем әдебиетін өте жақсы білген және сол күллі түйгенін қазақтың топырағына әкеліп сіңіріп жүрген ғажап ақын. Мен енді өзім бұны Абай тәрізді ұлттық деңгейге көтерілген ақын деп санаймын.
Алматыда 300-ге жуық кәсіпкерлердің басын қосқан бизнес форумы өтті. Кездесуде талай жыл тәжірибесі бар іскерлер жаңа мүмкіндіктерді талқылады. Кәсіпкерлікті жанына серік еткендер пікірлерін ортаға салып тәжірибе алмасты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай форумдар арқылы ісін дөңгелетіп отырғандар мемлекеттің дамуына өз үлестерін қосады. Қазақ кәсіпкерлерінің құрылтайы десек те болады. Өйткені еліміздің экономикасының маңызды бөлігі шағын және орта кәсіп қой. Экономикамызға налог төлеп жатқанда осы кәсіпкерлер, сондықтан да дәл осы форумдар бір-бірімен тәжірибе алмасып үлкен ағаларымыз келіп сөйлеп жатыр. Жас кәсіпкерлерге бұл жол көрсету десек болады. Және де көп форумдар ол енді орыс тілінде немесе шетелдік қонақтар келіп жатады. Дәл осы форум қазақ тілінде сөйлеп жатыр. Және де қазақ тілі ол жаңағыдай заманауи тіл болу керек, кәсіптің тілі болу керек. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі әзірге осы. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық.